Дабыл, өр, төтенше жағдай, жол апат. Атжаман болса да оқыс оқиғалар легін бастайды. Ал біздің бағдарлама тізбегін сабақтап сізге жеткізет. Мақсат қорқту емес, ескерту. Армысыздар эфирде оқыс оқиғалар легімен таныстыратын телеайдар дабыл. Тізгінде мен Нұргүл Жолымбетова. Жастар арасында әлімжеттік артып барат. Соңғы кездер әлеметтік желде жаппай төбелестің видеосын жиі көретін болдық. Мәселен, Ақтау қаласында бетперде киген жастар ер азаматта балтамен ұрып соғып, ауыр дене жарақатын салған. Ал екінші бейне материалда жас жігіттің қолын темір құрылғымен ұрып жатқандығы көрсетілген. Күдікті жәбірленушінің жан айқайы шығып, жалбарынғанына қарамастан ұрып соққан. Шымкенттік тұрғын терезеден құлап кеткелі тұрған жасөспірімді құтқарды. Көп қабатты тұрғын үйдің үшінші қабатының терезесінде жас бала отырған. Оны көрген тұрғындар бірден құтқаруға тырысып, екі азамат үшінші қабатқа терезе арқылы шықты. Нәтижесінде баланы аман есен құтқарып қалды. Ой, Аллах. Бұрын сотты болған ер азамат тағы да есірткімен ұсталды. Оның көлігінен 2,5 келі марихуана табылған. Қазіргі да күдіктіге қатысты қылмыстық іс қозғалып, тергеу амалдары жүргізілуде. Толығырақ келесі бейнематериалда. Тәртіп сақшылары күнделікті рейдтік жұмыстарын жүргізіп, құқық бұзушылықтың алдын алуда. Кезекті профилактика аясында есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл басқармасының қызметкерлері есірткі құралдарын сақтап тасымалдау дерегі бойынша күдіктілерді ұстады. Қарасура 2022 жедел профилактикалық іс-шарасының аясында Түркістан облысы полиция департаменті есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл басқармасының қызметкерлерімен жүргізілген жедел іздестіру іс-шарасының нәтижесінде Түркістан облысы Қазығұрт ауданынан өтетін Жібек жолы Ташкент тас жолының бойында Nexia маркалы автокөлігі тоқтатылып, тінту жұмыстары жүргізілді. Жүргізілген тінту жұмыстары нәтижесінде бір дана полиэтилен пакеттің ішіне және бір дана қағаз орамның ішіне есірткі заты салынған анықталып, тәркіленді. Есірткіні сақтау тасымалдау дерегі бойынша күдікті ретінде көлік жүргізушісі мен жолаушысы, яғни бұрын сотты болған Сарыағаш ауданының екі тұрғыны ұсталды. Аталған жайт Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 296 бабымен тіркелді. Сот сараптама қорытындысына сәйкес тәркіленіп алынған зат жалпы салмағы 2,5 келі болатын марихуана есірткісі болып анықталды. Қазіргі таңда Қазығұрт аудандық полицейлермен тергеу амалдары жүргізілуде. Күдіктілердің есірткі затын не себепті алып жүргендігі алдағы уақытта белгілі болмақ. Ал Жібек жолы шегара бекетінде өзбекстандық азамат газ есірткісімен ұсталды. Оқиға орнында жұмыс жасаған жедел уәкілдер азаматқа тінту жүргізді. Нәтижесінде аяқ киімінің ұлтарағының астынан есірткі затына ұқсас зат табылды. Зерттеу қорытындысына сәйкес гашиш болып шықты. Аталған жайт бойынша қылмыстық іс қозғалып, Өзбекстан Республикасының азаматы қамауға алынды. Мемлекеттің қаржысын қалтасына баспақ болған тұрғын алаяқтың құрбаны болды. Арыс аудандық полиция басқармасына жергілікті тұрғын арыз түсірген. Айтуынша, оның үйіне бейтаныс адам келіп, босануға байланысты мемлекеттен берілетін жәрдемақыны еселеп алып беремін деп ұсынған. Өзін мемлекеттік қызметкер ретінде таныстырған келіншек қызмет үшін 450 мың теңгесін қағып алған. Алайда күдікті сол кеткеннен мол кеткен. Амал қалмаған жәбірленуші полициядан көмек сұрайды. Тез арада іздестіру шараларына кіріскен тәртіп сақшылары күдіктінің жеке басын анықтады. Ол жұмыссыз жергілікті тұрғын, яғни жас келіншек болып шықты. Тергеуде белгілі болғандай, әйелдің бұдан басқа осында екі алаяқтық жайтына қатысы бар екендігі расталды. Жалпы тұрғындарға келтірілген шығын көлемі 1,5 миллион теңгеге жуық. Енді азаматша заң аясында жауап беретін болады.
Тағы бір алаяқтығы сәр Шымкент қаласында тіркелді. Бұл жолы жәбірленші жүргізуші куәлігін аламын деп қалтасынан қалған. Абай аудандық полиция басқармасына қала тұрғын арызданды. Ол өз арызында бейтаныс әйелдің құрбаны болған жеткізген. Яғни оңай жолмен жүргізуші куәлігін алмақ болған. Алайда 140 мың теңгесін қалтасына басқан күдікті бой көрсетпеген. Аталған факт бойынша тергеу жүргізген полицейлер Шымкент қаласының 42 жастағы тұрғынын күдікті ретінде ұстады. Тергеу барысында анықталғандай, күдікті азаматша оңай жолмен ақша табу мақсатында жәбірленушіні алдап арбауына түсірген. Алған ақшаны жеке басының пайдасын жұмсап жіберген. Бүтеннің мүлкін талан-таражға салған қойшы ұсталды. Ол құны 23 миллион теңгеден асатын ұсақ малдарды сатып жіберген. Нақтырақ айтар болсақ, Шардара аудандық полиция бөліміне жергілікті тұрғын арызданды. Ер адамның айтуынша, ол өзі басқарып отырған жайылымдық жердегі қойшыға 400-ден астам қойларын сеніп тапсырған. Алайда мал басын түгелдеуге барғанда олардың толық емес екендігін байқаған. Осылайша жәбірленушіге 23 миллион теңге шығын келген. Аталған жайт бойынша Қылмыстық кодексінің 189 бабымен іс қозғалып, тергеу амалдары жүргізілді. Нәтижесінде күдікті ретінде қойшы ұсталды. Ол 2021 жылдың тамыз айынан бері ұсақ малдарды біртіндеп сатып, өз пайдасына жаратып отырған. Қазіргі таңда күдіктіге қатысты сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Сонымен қатар мал ұрлығына қатысы бар екі азамат анықталды. Олар көрші бола тұра сөз байласу арқылы жәбірленушілердің қорасына қол сұққан. Яғни жергілікті тұрғындардың жайылымда жүрген сиырларын айдап кеткен. Нақтырақ айтар болсақ, Созақ аудандық полиция басқармасына бірнеше азамат арызданған. Олардың айтуынша, белгісіз біреулер сиырларын жымқырып кеткен. Келтірілген шығын көлемі 300 мың теңге. Тез арада іздестіру жұмыстарын жүргізген полицейлер мал ұрлығына қатысы бар екі күдікті ер адамды ұстады. Олар жергілікті тұрғындар болып шықты. Қазіргі таңда күдіктілер қамауға алынып, оларға қатысты тергеу амалдары жүргізілуде. Кезекті ұрлық оқиғасы 3-ші мегаполисте тіркелді. Бұл жолы көлік жүргізушісі бастығының үйін тонап кеткен. Ашып айтар болса, Абай аудандық полиция бөліміне жергілікті тұрғын шағым түсірген. Айтуынша, белгісіз біреу үйінен теледидар ұрлаған. Арыз бойынша жұмыс жасаған тәртіп сақшылары жедел іздестіру шарасы барысында күдіктіні ізін суытпай ұстады. Ол 48 жастағы Түркістан облысының тұрғыны болып шықты. Әрі жәбірленушінің жүргізушісі. Одан айғақты зат ретінде теледидар тәркіленіп, заңды иесіне қайтарылды. Біздің назарға іліккен оқиғалар осындай болды. Күнделікті жаңалықтар топтамасынан кейін дабыл телеайдарын жіберіп алмаңыз. Айтпақшы, сіз қандай да бір кикілжің мен апаттардың, төтенше жағдай мен оқиғалардың куәгері болсаңыз, бізге хабарласыңыз. Немесе 8771-661-4141 WhatsApp номеріне видеоматериал жолдасаңыздар болады. Келесі кездескенше, сақ жүріңіз.